Құтқарушылар төрт күннен бері мерекелік кештен үйіне қайтпаған Есіл ауданының тұрғынын іздестіріп жатыр. 33 жастағы ер адам көрші ауылдан Александровкадағы үйіне жаяу шығып, хабарсыз кеткен. Покровка ауылы маңындағы ескі мектептің қасынан ұялы телефоны табылды. 33 жастағы ер адам наурыздың 5-нен 6-сына қараған түні сағат 3-4 шамасында Покровка елді мекеніндегі досының үйінен Александровка ауылындағы үйіне жаяу шыққан. Өкінішке орай содан бері хабар жоқ. Құтқарушылардың айтуынша 4 күннен бері 15 маманнан құралған іздестіру құтқару тобы жақын маңда орналасқан барлық ауылдарды аралап, ауылдар мен бос тұрған үйлерді қарап жатыр. Покровка ауылындағы мектептің жанынан ұялы телефонын тапты. До сих пор проводится работа. Здесь тру жұмыстары әлі күнге дейін жалға суда. Оған 15 білікті маман, 8 техника жұмылдырылды. Облыста адам жоғалу фактілері тіркеледі. Алайда олар 24 сағат ішінде табылатын. Ал мұндай жағдай бізде алғаш рет тіркеліп отыр. Мамандар облыстағы өрт жағдайына да тоқталды. Жылыту маусымы басталғалы бері өңірде 244 өрт тіркелді. Салдарынан 16 адам көз жұмса, 6-ы түрлі дене жарақатын алды. Тағы 24-і иіс тиіп уланды. Құтқарушылардың сөзінше, бүгін тәртіп сақшыларынан Тайынша ауданы Донецкая ауылының 2 бірдей тұрғыны улы газбен уланып бақилық болғандары туралы хабар келіп түсті. Тайынша ауданы Донецкая ауылындағы үйлердің бірінде 1968 жылы туған әйел мен оның 1995 жылы туған ұлының мәйіті табылды. Қазіргі таңда ол жерде жедел тергеу тобы жұмыс істеп жатыр. Қайтыс болғандардың денелері сот медициналық сараптамаға жіберілді. Статистикаға көз жүгіртсек, жыл басынан облыс аумағында 12 қар кептелісі, 3 апаттық тоқтату және 5 жолдан жараға шығып кету оқиғалары тіркелді. 6 іздестіру және 5 апаттық құтқару жұмыстары жүргізілді. Нәтижесінде 87 адам құтқарылды. Араларында 8 бала бар. Майгүл Сейлібек, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.